Өлместің күйін кешкендер. Алматы облысында шейітте 6 баласы бар ерлі зайыпты көмекке мұқтаж. Өйткені Нұғмановтардың жалғыз асыраушысы отағасының тұрақты жұмысы жоқ. Мемлекеттен алатын жәрдемақы да әзірше мардымсыз. Біз енді мына көп балалана деп 10500 теңге аламыз ай сайын. Одан артық ақша алмаймыз. Жалдамалы жұмыс жасайым, бірде шығады жұмыс, бірде шықпайды. Қазір мен қыстай вообще жұмыссыз отырмын. Құрымыңыз жаңағы 10 мың теңге, енді арасында бір шығып, бір 5-6 мың теңге тауып келем. Елбосын мен Гүлдананың үлкен ұлы 13-ке толса, кенже қыз бір ай бұрын дүниеге келген. Қазір олар Алматы облысының Қаратөбе ауылындағы іші сыз тартқан мына тұрғын жайды паналап отыр. 10 мың теңге жәрдемақы түгелдей осы баспананы жалға беру ақысына кетеді. Ал отағасының тапқан нәпақасы тамаққа әрең жетеді екен. Осындай отбасылар әр балаға 21 мың теңге көмекті қашаннан бастап алады? Ол үшін қойылатын талап қандай? Толығырақ жексенбі сағат 20:00-де арнамыздағы Аптап бағдарламасынан көріңіздер. Ал Нұғмановтар отбасына көмек қолын созам деген қайырымды жандар экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласуына болады.